Абай Құнанбаевтың сабырсыз, арсыз, еріншек өлеңі. Сабырсыз, арсыз, еріншек, көрсе құмар жалмауыз, сорлы қазақ сол үшін алты бақан алауыз. Өзін өзі күндейді, жақынын жалған міндейді, ол арсыздық белгісі. Ұятсынбай, ойланбай, қой дегенге тіл алмай, іс қылмай ма ол кісі, бірақ секіріп шығам деп, бірақ қарғып түсем деп, мергітеді, жатады, ұятсынбай, ойланбай, ұрлықпен мал табам деп, сөйтіп Құдай атады. Абай Құнанбаев, көңілім қалды достан да, дұшпаннан да, көңілім қалды достан да, дұшпаннан да, алдамаған кім қалды тірі жанға, алыс жақын қазақтың бәрін көрдім, жалғыз жарым болмаса аңдасам да, пайда үшін біреу жолдас өлім таңда, болдырмас бастан жылға қисайғанда, мынаны менің қай жерім аяулы деп бірге кіріп қалады қаннан. Құнанбаев күз өлеңі. Сұр бұлт түсі суық қаптайды аспан, күз болып дымқыл тұман жерді басқан, білмеймін тойғаныма, тоңғаныма, жылқы ойнап бие қашқан, тай жарысқан. Жасыл шөп, бәйшешек жоқ бұрынғыдай, жастар күлмес, жүгірмес, бала шулай, қайыршы шал кемпірдей түсі кетіп, жапырағынан айырылған ағаш қурай. Сөздің патшасы, сөз сарасы, қиыннан қиыстырар ер данасы, тілге жеңіл, жүрекке жылы тиіп, теп-тегіс жұмыр келсін айналасы, бөтен сөзбен болғанса сөз арасы, ол ақынның білімсіз бейшарасы. Айтушы мен тыңдаушы көбі надан, бұл жұрттың сөз танымас бір парасы. Әуелі хаят хадис сөздің басы, қосарлы бейіт мысал келді арасы. Қисыны мен қызықты болмаса сөз, неге айтсын пайғамбар мен он алласы. Қара жер сыз болмай ма, өткір тіл бір ұялшақ қыз болмай ма, махаббат ғадауатпен майдандасқан, қайран менің жүрегім мұз болмай ма, амалсыз тағдыр бір күн кез болмай ма, біреуге жай, біреуге тез болмай ма, асау жүрек аяғын шалыс басқан, жерін тауып артқыға сөз болмай ма, сонда жауап бере алман мен бейшара, сіздерге еркін тер байқап қара, екі күймек бір жанға әділет пе, қаны қара бір жанмын жаны жара, жүрегіңнің түбіне терең бойла, мен бір жұмбақ адаммын оны да ойла, соқтықпалы соқпақсыз жерде өстім, мың мен жалғыз алыстым кінә қойма, жасымда албырт өстім ойдан жырақ, айлаға ашуға да жақтым шырақ, ерте ояндым ойландым жете алмадым, етек басты көп көрдім өлден бірақ. Ой кіргелі тимеді ерік өзіме, сандал менен күн кешкен түспезіме, өзі ермей, ерік бермей жұрт қор етті, сен есірке тыныш ұйықтат бақ сезіме. Жарқ етпес қара көңілім не қылса да, аспанда ай менен күн шағылса да, дүниеде сірә сендей маған жар жоқ, саған жар менен артық табылса да, сорласып сарғайса да, сағынса да, жартайып жақсы сөздер жаңылса да, шыдайды риза болып жар ісіне, қорлық пен мазағына табынса да. Алыстан сермеп, жүректен тербеп, шымырлап бойға жайылған, қиуадан шауып, қисынын тауып, тағыны жетіп қайғырған, толғауы 90 қызыл тіл, сөйлеймін десең өзің біл. Өткірдің жүзі, кестенің бізі, өрнегін сендей сала алмас. Білгенге маржан, білмеске арзан, надандар бақыра ала алмас. Қиналма бекер, тілмен жақ, көңілсіз құлақ. Ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге, бес нәрсеге асық бол, бес нәрседен қашық бол, адам болам есемес, тілеуің өмір алдында, оған қайғы жетемес, өсиет, өтірік мақтаншақ, еріншек бекер мал шашпақ, бес дұшпанды бес емес, талап, еңбек, терең ой, қанағат рахым, ойлап қой.